Запорожьеге әуе шабуыл жасалып, салдарынан 13 бейбіт тұрғын жан тапсырды. Жараланғандар саны 20-ден асады. Оның 6-ауы бала. Ресей әскері облыс орталығына 12 зымыран жіберген деген ақпарат бар. Олар тұрғын үйлер орналасқан ауданға түскен. Салдарынан 9 қабатты ғимарат үйдіге айналды. 5 жер үй қирады, 20 көлік жарамсыз болып қалды. Ресейліктер шабуылды Хортица аралындағы шетелдік жалдамалы әскерилерді жою мақсатында жасағанын айтты.